Бүгін кітапханашылардың кәсіби мерекесі айтулы мерекеге орай облыстық Абдосланов атындағы облыстық ғылыми әмбебап кітапханада салтанатты іс-шара өтті. Кітапхана ісін жүргізуде аянбай еңбек еткен қызметкерлер марапатталды. Жиынға облыс әкімінің орынбасары, басқарма басшылары мен сала ардагерлері қатысты. Марал Өтешова 33 жылдан бері кітапхана саласында еңбек етіп келеді. Қазір Мақат аудандық орталықтандырылған кітапхана желісінің директоры. Төл мерекеде талай жылғы еңбегі еленіп, төс белгімен марапатталды. Кітапханашы қазіргі қоғамда ең мықты жауапкершілігі мол мамандықтардың бірі деп айталамыз. Барлық уақытта ол кез келген мамандықтың рөлін атқара алады. Оқырманның жүрегіне жол таба білу керек. Әр уақытта адамның жанын түсіне білу керек. Келді, мамандығы жоқ, жаңа жүрген қызметкерлер болды, мысалы сол қызметкерлерді осы бір азғантай уақыт жасағаннан кейін, жаңа кітапханашы мамандығын алуға жол ашып, жаңа оларды сондай осы мамандықтың қадырын ұғынатын сондай бір жақсы кітапханашы мамандығы болуға өзім солай жол ашып бердім. Салтанатты шарада облыс әкімінің орынбасары Марат Мұрзиев кітапханашыларды кәсіби мерекесімен құттықтап, сала үздіктерін марапаттады. Білім шырақшысы болған кітапханашылар ретро кітапхана көрмесін дайындап, интеллектуалды сайыс пен поэзия сағатын өткізіп, төл мерекесін ерекше тойлады. Руханияттың үлкен ордасында еңбек етіп жатқан кітапханашыларымыздың еңбегі орасан зор. Осы мереке биыл екінші жыл аталып келе жатыр. Осыған орай барша кітапханашыларды мерекелік бүгін мереке күнімен құттықтаймыз. Оқырмандарымыз көп болсын. Кітапханаға, кітап қорында жақсы оқырманға керек. Биыл облыста 140-қа жуық кітапхананың 380 қызметкері кәсіби мерекесін тойлайды. Әбіш Кекілбаев айтқандай, адамды адам еткен кітап, адамзат еткен кітапхана болса, сала қызметкерінің еңбегі ерен. Парасат пен білімнің киелі ордасында қуана қарсы алатын жандар құрметке әбден лайық. Раушан Нұрболат, Алихан Таңатов, жаңалық қызметі.